2022-2023 оқу жылында Түркістан облысындағы орта білім беру ұйымдары Білімленд KZ цифрлық білім беру платформасына қосылуы мүмкін. Білім сапасын арттыруға бағытталған бұл жүйеге оқушылар мен мұғалімдер 100% тегін қосылмақ. Цифрлық білім беру платформасы Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдыға таныстырылды. Жаңа жүйе енгізілген жағдайда Білімленд жұмысы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылмақ. Ол арқылы 37 пән бойынша 25 мыңға жуық сабақ, 3 мыңнан аса интерактивті сабақтар, 1000-нан аса ғылыми фильмдер мен 70 мыңнан аса ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырмаларынан тұратын білім беру ресурстарын оқу процесінде қолдануға болады. Платформада мектеп пен мұғалімдердің рейтингі шығарылады. Бұл жүйе баланың зейіні мен бейінін шыңдап, ұстаздардың біліктілігін арттыратын қосымша құралға айналмақ. Әр мектепке баға беру өте күрделі. Мектептің директорының ұжымын бағалау үшін соған не кіреді? Педсостав, мұғалімдер қаншалықты біліктілігін арттырып және дамып жатыр. Екіншісі, ата-аналардың пікірі қандай? NPS дейміз, ата-аналардың риза ма мектептің жұмысына, жоқ па, қаншалықты риза? Оснащение ИМТБ, цифровизация, развитие софт-скиллов учеников, доп. Образованиенің ұйымдастырылуы, уровень академических знаний, ол ИНТ-ден қалыптасады, срез знаний и участие в олимпиаде. Осыған қосымша тағы талап қойсаңыздар, оны да кіргізуге болады. Соның негізінде біз мектептердің рейтингісін қалыптастырып, ең үздік 20 мектеп, ең нашар 20 мектеп деген сияқты мәліметтерді бере аламыз. Ал енді оларға қандай шара қолданады, немесе марапаттала ма, оны енді басқарушы мекеме өзі шеше алады. Тура сол секілді организация образования балабақша бойынша, онда да бүкіл мәліметтер бірден ішінде қалыптасып беріліп отырады. Сондай-ақ жиын барысында облыс әкімі Дархан Сатыбалдыға білім мекемелеріне енгізілетін бухгалтерия бағдарламасы да таныстырылды. Пилоттық жоба Астана қаласы мен Павлодар облысында енгізілген. Жаңа жүйені енгізудегі мақсат көпшілік үшін білім саласындағы қаржыландырудың ашықтығы және тиімділігін бақылауды қамтамасыз ету. Бухгалтерияны кадрларды есепке алу мен бюджетті жоспарлауды автоматтандыру, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін алдын алуға және қаржыны тиімді пайдалануды арттыруға жағдай жасайды. Осы бір экожүйені біз енгізетін болсақ, біз күнделікті әр тағы да тегін әрбір мұғалімнің, мектептің, балалардың оқу сапасының срезін көре аламыз. Осы не платформа арқылы. Білімнің сапасын көтерудің аса маңыздылығын айтқан облыс басшысы жаңа жобаларды толық зерттеп, зерделеуді тапсырды. Өңірдегі интернетке қолжетімділікті күшейтудің қажеттілігін де тілге тиек етті. Мұғалімдердің біліктілігін жоғарылатсақ, балалардың осы деңгейі өссе, сол ең үлкен мақсат. Біз мынау білімді жоғарылатпай, біз еш нәрсеге жете алмаймыз. Бүгінде Түркістан облысында 900-ден астам мектеп бар болса, онда 500 мыңнан астам бала білім алуда. Демографиялық өсім жағынан алдыңғы қатардағы аймақта білім сапасын арттыру басты мақсат. Түркістан облысынан Гүлнар Асқарқызы, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.